Осы күні Ресейде 1 миллионға жуық қандасымыз тұрады. Олардың дені кезінде ата-бабалары мекен еткен жерлерде қоныс тепкен. Сондай шаһарлардың бірі Омбы қаласы. 80 мыңдай қандасымыз бұл жақта қазақылықты дәріптеп, бірлік пен ынтымақта өмір сүріп келеді. Әсіресе соңғы кездері жастар жағы белсенділік танытып, қауымдастық құрып, ана тілді ұмытпауға барын салып жүр. Омбыдағы қазақ жастарымен тілшіміз Бақшан Омар кездесіп қайтты. Қуаныш пен торғын омбыдағы қазақ жастарының басын қосып, осыдан бірнеше жыл бұрын омбы қазақтары қауымдастығын құрады. 20 адаммен басталған ұйым қазіргі күні Ресей мен алыс жақын шетелде кеңінен танымал. Ана тілді дәріптеп, ұлттық болмысты сақтап қалуға қазақ жастары барын салып жүр. Мәдени, спорттық шараларды жиі өткізіп, келелі кеңестерде үнемі бас қосады. Қауымдастықтың кеңінен танылуына омбының ару қызы конкурсы ықпал етті. Сол конкурстың ішінде олар өздерінің тілді білетіндігін және де өзін бір дарынын көрсету керек те. Сонда көрсеткенде бүкіл біздің омбы қаланың және де Ресейдің осы қазақтардың ұйымдары болатын жерлерде біздің конкурсты көрсетті. Және де Қазақстанның екі каналында көрсетті. Сол конкурс өткеннен кейін біз ойландық, осындай конкурс өткізсек бүкіл облыстың ішіне біздің атымыз шықса, неге де біз осы жұмысты жалғастырып шығара бермейік деп. Түрлі шаралардан бөлек жастарымыз омбы қазақтар атты журнал шығаруды қолға алған. 2014 жылы атамекен атауымен жарық көрген басылым түрлі қиындыққа тап болып бір кездері жұмысында тоқтатты. Алайда белсенді студенттер шәкіртақыларын жиып басылымға жан бітірді. Осы уақытқа дейін журналдың 50 санын жарық көрді. Мы стараемся писать. Журналға мақала жазатын авторлар тегін жұмыс істейді. Фотографтарымызда қазақ басылымы тоқтап қалмауы үшін ақысыз еңбек етіп жүр. Біздің журнал Ресейде ресми тіркелген үш қазақ басылымының бірі. Таралымы 1000 дана. Әрине, біз журналдың толық қазақ тілінде шыққанын қалаймыз. Өкінішке орай, ана тілінде жазатын авторлар өте аз. Десе де барымызды салып жатырмыз. Омбыдағы орталық көшелердің біріне Шоқан Уәлихановтың есімі берілген. Тіпті осы көшенің бойына қазақтың атақты ғалымының құрметіне орай ескерткіште орнатылған. Қазақ жастарының басын қосатын түрлі шараларда қандастарымыз дәл осы жерде атап өтуді дәстүрге айналдырған. Бақытжан Омар, Дархан Әлібек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Омбы қаласынан.